Волейболдан жетсу әйелдер командасы Қазақстан кубогының егер атанды. Жерлестеріміз Петропавл қаласында өткен республикалық жарыста барлық қарсыласын айқын басымдықпен женді. Жетсулықтар финалда жергілікті қуаныш клубымен жолықты. Алғашқы партия 25-23 есебімен аяқталған. Қалған екі сетте де бұрымдыларымыз білгеннен жаңылған жоқ. Нәтижесінде 3-0 есебі тіркелді. Осылайша жетсу ұжымы өз тарихында 9-ші мәрте ел кубогын иеленіп отыр. Соңғы рет талдықорғандық клуб бұл атаққа 10 жыл бұрын қол жеткізген еді. Айта кетейік, жетсу командасы 8 дүркін Қазақстан чемпионында атанған. Қола жүлде Шығыс Қазақстан облысының Берел командасына бұйырды.